Не көрдік? Балназым. Таза махаббат, е? Сезімім бар сияқты. Бар сияқты, е? Иә. Қазір көрдім. Қазір көрдім, как она из сердца прям вырывает. Қазір байқадым оның көздерінен, поведениесінен. Жүрегім ауырып кетті. Иә, Балназым көбінесе ақылына жүгінетін қыз сияқты. Ішке орай. Жүрегін тыңдап тұрған жоқ сияқты. Бір-біріне деген негізгі сенім, сезім ұшқын енді жанған сияқты осы биден кейін. Мен жаңа бір естіп қалдым, шал сезім ғой, білмеймін бірақ. Балназым Дәулетке бір сұрақ қойды да, менен кеткен соң не істейсің деген сияқты. Мен естідім ба, естімеймін, білмеймін бірақ сөйтіп маған естілді. Балназым Дәулетке сұрақ қойғаны. Мен айтсам бола ма? Жоқ, бұл жерде қыз бала күтеді көп нәрсені ше, бірақ өзінің қалағандай болмай жатыр. Балназым одан өзі қалаған жігітті қайтадан орнына келтіре алмай жатыр. Сондықтан өкініш бар ше мына жерде. Ой. Андай болады ғой, кітте кезімізде ана мама мен папа ұрсысып атады ғой. Сол кезде қосқымыз кеп тұрады ғой. Бірақ қосса алмаймыз екеуін ше, бірақ екеуі ұрсысып атыр. Сондай момент болып шығады көзімізде ше. Біз қалағандай болмайды өмір. Ол өздерінің шешімдері ғой. Просто эх, деп қаласың болды. Негізі осы жобаның символдарының бірі ғой. Бірақ кейде ақылды қосып шешім шығарған дұрыс па деп қоямын, өйткені қазір мысалға балмазым жүрегін тыңдап жақсы болып кетерміз, мүмкін бәрі жақсы болады деп қосылғаннан кейін ертең ортада бала болған кезде ажырасып кеткен бұдан да қиын болады. Мен айтайын, бірақ жүрек ұмытпайды ғой. Ол оңай болып көрінеді, дей жарайды, жүректі кенжелетіп адамды ақылды таңдай салайық деп, бірақ ол содан кейін өмір бойы сыздайтын бір ауруға айналады. Кейін бір баламен жалғыз отырып ол адамды жек көріп кеткеннен гөрі осындай жақсы естелік қалғанды дұрыс па деп ойлаймын. Шахмырза, а бәлкім екеуі құшақтап бір баланы екі жақтан отыратын ба? Біз айтамыз, сөйлейміз, пікірімізді айтамыз, бірақ дегенмен оны бар ғой, бір Алла Тағала біледі, және Алла Тағаланың жазғаны бұл екеуінің маңдайларына. Біз не десек те, осы сөзіне келісемін. Көретін затты көрдік, еститін сөздерді естідік, шешім осындай, және осылай бұйырып тұрған сияқты, қазір осылай болуы керек сияқты. Бірақ жеке менің өзімнің пікірім, Дәулет Балназымның өмірінен түбегейлі жоқ болды ма? Қайда? Тағы да қайтып келген кезде Балназым аттонын ала қашып жоқ дей ме? Қайда? Сұрақ белгісімен аяқталған бір таныстық болды. Жарайды, қалай болса да өмір жалғасады, біз де жалғастыруымыз керек. Ақнұр, жинал, кел ортаға. Ақнұрдың көңілі босап кәдімгідей бір эмоционалды жаңағы бір басқының астында тұр ғой. Көп күттірмей бірден Нұрбол шақырайық, қасына. Нұрбол, келе ғой. Қалайсың Нұрбол, бәрі жақсы ма? Жақсы, бәрі. Жалпы енді Ақнұр өзі жақсы білу керек қой, мамандығы жаңағы продюсер ғой, сенің мамандығың. Сахна тілін өттіңдер ғой, сахна тілін өтті. Жалпы өнер адамдары өте сондай бір психологияға жақын келеді. Әр іс қимылдан, әр сөзден, әр мимикадан бір адамның жан дүниесін оқуға тырысады. Өйткені жұмыс үшін қажетті ол, көрерменнің көңілін аудартып алу. Бірақ Ақнұр ғана оқыған жоқ қой сахна тілін, басқа қалған дүниелерді. Мен қазір бір тұжырым жасаймын, Ақнұр солай ма жоқ па? Таныстықтарың ұнап жатыр Ақнұрға, бірақ бәрі Ақнұр елестеткендей кетіп бара жатқан жоқ. Бір ашу бар, ыза бар. Ей Нұрбол, неге істемейсің былай? Неге былай болмай жатыр? Неге бүйтіп істемедің? Бүйту керек еді ғой оның орнына деген сияқты бір ашу бар. Бірақ бір жағынан таныстықтың ұнап жатқаны да бір екі оттың арасында қалып жатқан сияқты қызымыз, ә? Негізі Шахмырза бізде Ақнұр олай күтіп жүрмейді, негізінде айтып тастайды ол, негізі. Өзіне керек нәрсесін айтып тастайды. Шыныңды айтшы. Қандай ашуың бар? Бар ма ондай? Неге ашуланасың? Мен ба, негізі әлі екеуміз бір-біріміз танысып жатырмыз ғой.
Она отыр? Я, күшті отыр. Бірақ қалағаныңды егет барыстан жағы? Менде шынайы болып адыр көп нәрселер. Ал мен кімге әлі ішіне кіріп шыққан жоқпын ғой Нұрболдың. Бірақ қалағаныңдай болмайды. Қалағандай келе жатыр нормально. Видео көрейік. Науш. Мауш, әй мастерсіз. Я, зарықтың мен жоқ. Менен басқа жігіттермен сөйлесіп пе? Иә. Депті. Менен басқа сөйлесіп жүрген жігіттің әдемі ма? Иә. Маған үйленесің ба? А? Естіген жоқпын мен бірақ. Айтшы, қарап айтсай, сен ерінді тұрмын. Айтып отырмын ғой, маған басқа шығасың. Иә. Не болды, ярым? Мен естіп отырсың ба? Жоқ. Мен ұнайым ба? Да? Мен ұнайым ба? Да. Менде басқа қыздар бар ма? Да. Мені атқа бір. Да. Осы демалыста? Жоқ. Осы демалыста апарасың ғой? Да. Иә? Саған ламин үйренсек? Жоқ. Неге? Жасаймыз дедік қой, ламин үйренсек жүрсе. Не. Вальс билейік? Жоқ. Вальс билейікші? А? Вальс билейікші бүгін? Жоқ. Сен эмоцияларың бар ғой, адамды ұялтып отыр. Вальс билейікші? Иә. Иә? Қазір. Қазір. Жоқ. Неге? Жоқ. Неге? Білеміз. Мен айттым ба бітті. Мен айтқан бісейсің ғой. Не? Жанымсын. Айттым ғой, айтқан істеткізбей қоймайтын қыз сияқты да. Бір сұрақты 5 мәрте қайталап сұрады. Байқадың ғой, иә деп жауап бермегенше. Бұл енді ойын сияқты болып көрінгенмен жалпы талай ақпарат беретін бір дүние деп айтып қояйыншы. Сонымен Ақнұрға таныстық ұнап жатқан сияқты, оны өзі де мойындады, бірақ қалағанындай кетпей жатқан не мәселе бар? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Мен Нұрбол отыр, кездесулері жақсы өтіп жатқан сияқты, жалпы стористен де бақылап отырамыз. Қазір де жаңа жарнамаға дейін видеосын көрдік. Бірақ Шақ Мұрза сахна тілі деді ма жаңаға, Ақнұрдың іс-қимылдарынан бір дүниені оқып қойыпты. Және Шақ Мұрза жайдан жай ештеңен айтпайды ғой, білесіздер. Не дұрыс емес болып жатыр? Не тормози дегенде айталмай отыр. Ой, ол жаймен деп бола береді, Шақ Мұрза. Жоқ, жаңа Балназым мен екеуі қоштасып айтысын береді ғой. Содан кейін көңілім түсіп кетті осылайша. Кәдімгідей әнді қоштасып отқанға, әнді қоштасу деген жаман негізінде. Шыным керек десең. Бәрімізді жинап алмай отырмыз. Иә, сол жылап, сол кеппен шыққаннан кейін сіз маған тиісіп отқан шығарсыз. Жоқ, мүлде болған жоқ. Мен де бұл үміткерімді мен қорқытып алғым келмейді, Шақ Мырза, не тормози деп. Жәймен келе жатыр ғой. Демек, айтқан рас қой, иә? Сен айтқан жоқсың. Ресми түрде сен айтқан жоқсың. Иә. Қалайсың, Нұрбол? Шүкір, аман есен болдың. Мына болған әңгімеден бірдеңе түсініп қойдың ба? Кім түсінбеді?
түсінбедім бе? Негізі Шахмырзан айтқысы келгені, қараңшы, Шахмырзан айтқысы келген, негізі эфирде Алнұрдың пікіріне қарап, сен Нұрлан өзің сараптауын керек, Нұрбол неге сараптауын керек, негізі шын айтып тұр. Алнұр жына нені болмай атыр, Алнұрдың қалағандай болмай атыр. Как всегда пікірге келген кезде, Алнұр соны айтып қалай береді, айтып қалай, өз ойын айтып қалай береді. Бұны орысша оговорка по Фрейду дейді. Қазақша жаңағы Фрейд заңдылығы бойынша қателесу, яғни Нұрланға айтқысы келіп тұрды да, Нұрлан деп жіберді ақырында. Деп ойлап отырмын өзіме. Шақ мырза жаңағы. Иә, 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 дәл сол болды. Нұрлан қазір осы жаңағының айтқанын жақсылап тұрып елеп ал. Иә, иә. Негізі Ақнұрдың жаңағы айтып отырсыз ғой жаңағы, қайта-қайта бір сұрақты қойып өзіндікін алады депші. Негізі Ақнұр сияқты қыздар жаңағы наоборот ер баланы жетістікке жеткізеді деп ойлаймын, өйткені жаңағы өзінің настойчивостымен өзінің жаңағы ой пікірін қосып алдыға алып шығады деп ойлаймын. Осы араларында қызғаныш болған жоқ па? Болды бір. Болды ма? Иә. Қалай? Өткенде бір Көлсайға бардық, сол кезде мен типа бір қыз болды, суретке түсіріп жіберші деген. И сол қызды мен суретке түсіріп едім, сол кезде айтты да типа сен суретке түсіріп жүрсің о деген сияқты сондай болды. Ұйықтап жатырмын мен, екеуі кетіп бара жатыр. Қайда? Өзі ұйықтап. Короче, біз андай турмен барғанбыз ғой. Мен оған мәселемен келіп сұрадым ғой, не істейсің, шығасың ба сыртқа жүрдің? Көлсайға барып келдіңіздер ме? Иә, екеуміз ол видеоны келесіне шығарамыз, үлгермей қалдық. Көлсайға бардық екеуміз. Негізі түнгі үшке дейін ба біз жүрдік, қыдырып дос баласы бар, суретке түстік, видеоға түстік, сөйтсем оказывается ол билет алып қойған екен да турға. Сөйтіп таңғы бесте турға шығып кеттік. Сосын мен қасымда, менен енді жасы кішкентай қыз ғой, сенімен қатарластай, 2002 жылғы қыз болды. Екеуміз сөйлестік, сөйлесіп сөйтіп жүрдік та. Потом 5 локация болды, соның 2 локациясында екеуміз сыртқа шығып суретке түсіп сөйттік. Потом үшіншісіне мен ұйықтап қалдым, шаршап қалдым, ұйқым қанбаған. Сөйтсем ана қыз шығып артынан кетіп бара жатырмын ғой. Мен сосын айттым, үндеген жоқпын. Сосын келесінде мен сұрадым, сені сұрадым ғой, жүр шығасың ба сыртқа, жүр суретке түсуге шығасың ба дедім. Сен мен ұйықтап алайыншы дедім. Иә. И сонымен тұрмыз, жарайды онда дедім. Тура сол жаңағы Дәулеттің әңгімесі. Иә, иә. Жоқ, сосын ол қызды барып суретке түсіріп келді ма? Иә, негізі бар ғой, білейін, камерадан көріп отқан шығар ол мені. Ол да китар емес та, андай май түсіріп жүр да. Сосын айттым, жыным келіп кетті енді, айттым. Айттым, жарайды дедім, барып ана екеуің жүре берсіңдерші дедім, ана жаққа барып видеоға түсіңдер дедім. Мен осы жақта жүре беремін нормально дедім да. Мә, сен солай қызғанышыңды кәдімгідей ашық түрде көрсетесің ба? Жоқ, қатты қызғандым деп айтқан жоқпын, күттей ғана қызғандым дедім. Иә, тиісіп өткен ғой, тиісіп өткен. Бүйтіп жасайық енді. Нұрбол, қызғаныш мен үшін қашанда махаббаттың белгісі. Қызғаныш бопты араларыңда, иә? Қыз айтып отыр енді, айтқан жоқ, бірақ енді біз тұжырымдадық, қыз жоққа шығарған жоқ. Бәрі күшті, бірақ кейбір дүниелер мен күткендей, мен қалағандай болмай жатыр деп. Бұл мәселені сен дұрыстап ойлан, не ол қалағандай болмай жатыр. Мүмкін бір анық-анық қадамдар мен анық-анық бір дүниелер күтіп отқан шығар сенің тарапыңнан. Жаңағы күліп ойнап, балалыққа салынып, жарайды жер қыдырайық дегеннен кішкене артығырақ бірдемелер күтіп жатқан шығар. Соны ойлан. Ал Ақнұр айтты ғой, келесі шыққанда біз Көлсайдағы видеоны көрсетеміз деп. Келесі шыққанда біз соны көрейік. Таныстық жалғасады ғой енді. Иә, әрине. Болды, келемін. Иә, әрине дейді. Мен сұраймын. Енді мен сен ресми түрде жаңағыны айтып қойдың ғой. Келесі кездескенде біз шығарамыз. Таныстық жалғасады деп айтайын да мен өзім. Онда мен сұрайын дұрыстап. Ақнұр, таныстық жалғаса ма? Ха, ойланып көрейін десең, иә, жалғасады. Керемет, шығарып салайын. Нұрбол ойлап жатқан шығар, мені ұрысу үшін шығарды ма, ортаға шығарды, бірдеме айтты, айтты, ойлан деді, қайтарып жіберді деп. Бірақ енді негізі әр қалжыңның астында бір шындық жатыр, және асықтырған себебіміз ол емес. Шымылдық жабылсын. Шымылдық жабылып жатыр, және араларыңда біреуіңе үміткер келді. Кімге? Мен ойымша Мейірбекке келген сияқты, бағана Мейірбек айтып еді, үш күн болды уже ешкім келмей жатыр деп. Сол, мүмкін уже келіп қалған шығар. Мүмкін, мүмкін, иә. Эфирдің басына айта кеткенде, осы күнге дейін Абылай маған тілекші болып жүрді, мен енді Абылайға үміткер келгенше мен Абылайға тілекші боламын.
Абылайға үміткер келді. Абылайға келді. Ендеше нақты жауабын экраннан емес, осы жолы шашы жап жасыл болып тұрған Камилаға келді. Келі ғой. Шашың түсі жасыл ма, көк пе, түсініксіз өзі? Сар ма. Сіздің көйлеңізден батыс етіп тұр. Иә, шынымен де зеленка. Кел, отыр, жайғас. А, жоқ, отырма, өйткені бірден үміткерді шақырайық мен. Сіздеміз ғой, деме. Келіңіз. Ал жайға сенді, үміткер ортаға шықты. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Қош көр. Есіміңіз? Темірлан. Темірлан. Жасыңыз нешеде? 24. Неге Камиланы таңдадыңыз? Қарапайымдылығы ұнайды. Қарапайымдылығы, көздері, осы мінезіне. Алғаш қай жерден байқадыңыз Камиланы? Бағдарламадан ба, эфирден бе, жоқ әлде Инстаграм желісінен бе? Ең біріншіден неден көргім? Ютубтан көргім. Осы біздің бағдарламаны? Иә, бағдарламаны. Олай Инстаграмнан қарап, сөйтіп жүріп, сосын келдім. Керемет. Темірлан, немен айналысасыз? Қаз ЖК-стра Алтын деген строительный компанияда менеджер болып істеймін. Менеджерсің? Камила ән айтады, сіздің өнерге қатысыңыз жоқ па? Өнерге қатысым бар. Бар ма? Иә. Қай жағынан нақтылай айтсаңыз? Өлең айталам. Өлең айталасыз? Осы ән айталам. Ендеше даусыңызды жарқын-жарқын етіп шығарсаңызшы. Естіп отырсың ба жалпы, Камила? Естіліп отыр ма? Онда таныс. Темірлан, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Рахмет мен таңдап келгеніңізге. Темірлан, жалпы қай қаладансыз? Осы Алматы қаласын. Қаланың өзінен, е? Немен айналысасыз жалпы? Жұмыс істейсіз ба, или? Иә, екі жұмыс істеймін. Біріншісі жаңа айттым, осы строительный компанияда менеджер болып істеймін. Екінші жұмысым ауылда мал шаруашылығымен айналысамын. Ой, өте жақсы. Үйіңізде жалпы, үйіңізде қанша ағайындысыздар? Атаңыз толық отбасынан шыққансыз ба жалпы? Отбасыда төрт ағайындымыз, ең үлкен мен. Менен кейін екі қарындасым, бір інім бар. Хоббиіңіз жалпы өзіңіздің жұмыстан бос уақытта айналысатын істеріңіз бар ма? Спортпен айналысам. А, қандай спорт түрі? ММА мен. Немен? ММА. ММА, вау. Маған ұнайды негізі, спортпен жалпы, спорт алып жүретін ер азаматтар ұнайды. Менің жалпы қандай қырымды, не үшін мен таңдап келдіңіз, сол маған қызық болып тұр. Жасыл шашыңды деңіз. Мен еще шашым бүгін жасыл болып тұр, шошып кеттіңіз. Я бағана көргім жасыл шашын. Сол кез, сіздің негізінде маған неңіз ұнайды, қарапайымдылығыңыз ұнайды. И жаңында көздеріңіз, қарапайым дейсіз ба? Бірақ қарапайым қой ешін мен. Қарапайымсың қой? Мен қарапайым есім ба? Маған дұрыс естілмей жатыр жігіттің жаңаға берген жауаптары. Өзің байқадың қой. Мүмкін көрерміз жігіттің түрі. Мен Че Шахмырза өлең айтам дейді. Отаусын бір тыңдап көрім кеп тұр да. Осындай сынақ дейсің қой? Иә, осындай сынақ. Болашақта бәлкім дуэт айтып қаламыз дейсің. Иә, мүмкін. Ал ендеше, жасыл микрофон, Нұрлан. Қандай өлең айтты? Давай, ялма. Қысылмаңыз. Акапелла. Қолдаймыз, давай. Ана туралы айта берсін бала шығар. Қандай ән, соны айтыңыз? Ана туралы ән айтасыз. Ана туралы қай, жыр ма? Өшім, сонда деп. Білмеймін өзі. Әлемнің жарығын сыйладыңыз. Ал кеттік, бір, екі, үш бастаймыз. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Даланың әр гүлін жинадың сен маған. Сен бердің құстардың қанатын самғаған. Бағалық құштарым өзіңе арнаған. Әлділіп аялап өсірген жемісің. Самал жел саябақ құшағың мен үшін.
Есейіп кетсімді, мен сағын сәбеймін. Көңілді көктімді, көзіңнен танимын. Шамдай орында өзірген. Бұл дауыстан шымылдық өзден өзі ашылып жатырмын. Қалай енді? Неге сахнада жүрмейсіз сіз? Дауысыңыз өте ерекше екен. Қандай. Қызық мынау. Сарказм ретінде айтылған әңгіме болды ма? Камила кішкене енді жігіттің қысылып отқанын көріп тұрсың. Жоқ, сарай. Қосылып кеттің бе? Қайта-қайта айтып отырмыз, бірге айтып қосылып кет деп. Жоқ, қандай түсе алмайтын да неге? Жоқ, мен айтар едім да, просто түсе алмай отырмын. Қобалжығаннан. Қош келдіңіз, рахмет, мені таңдап келгеніңізге. Мен жалпы жай әзілдеп айтып отырып, көңіліңізге алып қалмаңыз. Шамал сондай әзілдеп. Тағы да бір 5 секундтан кейін көңіліне алып қалады, одан да әзілдеріңді Альбени кафесінде жалғастырасың бәлі. Жарайды? Жарайды, кеттің шығарасың.